Benzin, karakteristikası. Kuru turbo, 5 litre benzinciydi. Hem de kodlap maşında oturttum ki. Tongamızın tildin seviyle çıkıp kırdı o. Sizin de seyirlerimi kesek görür müsünüz? Bizim kanaldan kesek görürsün ve parlamış kurtuşla uzgırtıldın. Tanrı yok. Hafta kredi nak. Çit benzin kazalımız var. Az mı sarasın? Barter ne? Barterem bulat. Barterem bulat. Takı 2 milyon kaçak. 105 sonda. 100 gün bulat. Tak 2021 yıl damas. Pamperler boyağın ekine. Tak balonun şu yaksı. Kaç yaşı yürgen ekin? 460 taşıyam olandı. 460 volt dedi koyabilirik ya. 460 min yürüdü. Metanı var. Metan var, çünkü var, sinyalizasyon var. Tak, kol yüzünkü mü? Kol yüzünkü var. Aha. Peki aynalarımızın knopkı. Şu kol poliki var. Sinyalizasyonu var dedi maşından. Tapan içinde risoru var. Tapan içinde risoru var. Ne açtı maşına mı? İşte başladı. Tek günlükte içki görüntülerimiz. Kalın koyuyoruz böyle kimlerge. Barlar koyulgan, tabirlerimiz kaplangan. Kosumca resor var dedi. Tek, başka şey adamız bu konu tutmazlar. Kaç ayda oturmuş? 102 kaydı oturmuş. Kesin kayıt veririz. Az kan da kaydımız var. 100'den tümünü sorup görsün be. 97'ye çıkıp tutturuyordu. Sal kosta bitti mi? Biraz. Aha. Kayıt maşın? Nöksütüke. Orak balığa telefonunuz işe? 88'den. 348. 388. 82-89. 89. Soru esik kura maşın? Надежный потолок тартып койду мен. Азыр Руслан'ның өзі 95 кило, мен айтқанымды бір секіріп көреміз батут қой. Ренеруннан келсеңіз, ренерум айтайын, 10% скидка бар. 99-шы жыл дамас не дейді? Дамас бір сұрап отқаларға, жылы күні дамаслардан сұрайтыларға 99-шы жыл дедік. Пробег істемейтін шығар бұның, ә? Иә. Істемейді. Жағдай қалай? Orta. Tak. İş görürsün bir gün etmedin. Aha. Kaç ayda otursun? 45. 45 aytamız. Doğurğa berip jiberemiz be. Jil doğurğa berip jiber. Beramaymız ya. Kaçalığa berip qoyas? Sormadım maşını. Kaçağa? 30 milyon dolar ne? 30 milyonun dolarını sorup tuttu dedi. Kayırın başına? Yok sıkı mı? Telefon işi? 91'den 300? 44-46. Sonra iş kurabilirsiniz. 20 yıl damas. Jürgen'i kaç çekin bunu? 34 mı? Metanı var, 34 mu yürgen. Bah, şey oldu var. Şarkıda yakalı. Şarkıda sağ var. Saz. Kaza, metanı var, 34 mu yürgen. Magetinge mülge maşı, artı sinyasına madak oturan çok. Aha. Artı sinyasına ak koyup. Artı sinyasına ak koyup siz. Kadık tüge, kaza maşı var. Balonla tozgan eki ne? Balon almaz sıra görük. Balon almaz sıra. Kaç ayda mısın? 100 milyon aytamız. Келістіп береміз. Кредит нақ пайқы жоқ. Өзі кредитті, кредиттің ізін қойып кетсем болады. Аха, қанша берсе? 70 емес, яқшы 68 ақ берсін. 68 берсе қанша қалады? 29 айы бар, 1.491 мыңнан. 29 айы 1.491 мың. 91 мың сомнан келеді. Наққа 100 айтамыз, келісіп береміз. 2 жылдан зияттылау кредиті бар. Аха, нақ қаламын дегендерге жауап береміз кредит, иә? Нақ қаламын десе кредит жоқ, атына өткізіп береміз. Аха, қайырлы машина. Şimbay'ın maşını. Telefonunuz işi? 99. 041 15 15. Söylesi görebilirsiniz. Tak 2013 yıl. Batiz 5'ten görmemiz. Birinci yılında prostitüden sürmedik. Kaç dediniz para bakayım? 248. 248 mi yürgen? Olanlarım şey yaksıken. Metanı var koy ya. Çağdayı kalayım maşından.
Расход чыгаратын жерлер барбы, жокпу? Крас кандай? Крас кичкентай кичкентай жерлеринде бар го. Китайтай бар. Уда эсе жок. 20% крас барбы? 20% крас чыгамы? 20% чыгат го. 20% чыгат. Канча айтып отурсуз? 70% келисем. 70% айтабыз, келисип беремиз. Договорго беремиз бе? Тек накка ма? Кайсы машина? Шымбай. Шымбайдын машина. Сурамады машинада? 60га сурады. 60га? Сал өтү керек бе? Өтүлүк өттүр ага. 60га сал өтү керек отурупту дейди. Телефонуңуз иши? 95 коду. 95'ten 590 590 88 87. 88 87 сүйлөшүп көрөбүз. Так, 11000 жүргөн 2022 жыл Damas. Тап таза дейди. Метан койдуңуз го я? Бензинде машина. 10 жылдык болгон. Алынды таза. Крас таза. Машина бензинде турду. Иши көрүнсөңүз, жакшы жагдайда мынакей. Канча айтып отурсуз? 100 болса, сал кайтсак не болот? Ага, 100 болса беремен деп аткан экен. Жен аз кандай кайтым кылайын деп Кудай калса. Подписчиклерибизге 5 миллион кайталабыз да. 2 миллион эки колуна кайтабыз. Жакшы турсаңыз 5 миллион кайтанат депти. Кайрым машина? Мөксүскө жетпеген жерин карастырып алабыз ба? Буян келсемиз дейди, сөйлөшүп көрөтүңүз. Телефонуңуз иши? 91'den 303 33 33 09. Сөйлөшүп көрө бересиңер. Так, 22 жыл Damas. Пробег канча? 4000 жүргөн. Бензин бе? Метаны бар. Шигол полигі жок. Метаны бар. Шигол полиг болса, айдап кете берет таймазын. 4000 жүргөн дейди. Канча дейсиз? 112 айтабыз. Келтиребиз. Кредит нак фарк жок. Неше миллион жетеди? Башлангычына. 28-29 кетет. 30 болсо аркан жетеди го, я? 30 аркан жетеди. Аймай 3'ten келип калат го. Аха, телефон? 91 91 395 395 66 66 33 33 сөйлөшүп көрө бересиңер. Так, 23 счёт справка кеше келген. 400 км болду ма? Ооба. Канча айтабыз? 115 айтабыз, келиштиребиз. 115 айтабыз, келиштиребиз. Бүтөтүн жер канча? 10. Оңой ба? 12 беремен дейди. Кредит нак факы жок го. Кайрым машина? Шымбай. Шымбай, телефонуңуз? 88 88 652 652 1985 сөйлөшүп көрө бересиңер. Так, 142000 жүргөн 20 жыл Damas. 10 жылдык го болгон, э? 12 ме? 12лик мияки болгон. Метаны бар. Так, мынакей ички көрүнүшлөрүбүз. Шигол поликтери бар, метаны бар. Пробег канча дедиңиз? 142000 жүргөн. Канча айтасыз? Крас кандай мунун? Крас приведе болгон экен. Алдында ма? Мынерде болгон. Мынерде бар. Башка эч жери жок краска. 90 миллион айтабыз дейди. Келиштиребиз. Расход чыгармайм мага адам. Договорго не алабыз? Тек кредитке ме? Кредит. Неше миллион жетеди? Башлангычына. 26 миллион жетеди. 26 миллион жетеди. Аймай канчадан келеди? 2 миллион 700 2 миллион 800 келип калады. Кайрым машина? Кожегенин машина. Телефонуңуз иши? 91 305 47 17 сөйлөшүп көрө бересиңер. Так, 22 жыл Damas. Канча жүргөн экен? 43000 жүрдү дейди. Эки шакал полиция бар. 43000 жүргөн. Метаны барбы? Так, 13 мягкий баллон. Метаны бар. Краскасы кандай? Краскасы родной. Родной. Удар висят жок. Висят жок. Канча дейбиз? 115 айтабыз, келисип беребиз. 115 айтып келисип беребиз. Кредит нак багы жок го, я? Нак. Нак ба деп. Кайрым машина? Кожоле. Кожоле. Ишиги бер жакс. Окончательный путятный 110. Жене кайтайык? Жок. 110. 8. 110га беремин деп. Кайрым машина? Кожоле. Телефонуңуз иши? 97. 97. 353. 353. 353 97 49. 97 49. Сөйлөшүп көрө бересиңер.
Aziz dostlar, sapalı hem de arzan aboy izlep jürgen bolsanız, bizdiñ magazinden taba alasız. Bizdiñ magazinimiz Mirabay 7-nji magazin. Bul jerde 4000 türden aslam aboylarımız bar. Және де Ринат Ренербун каналдан келсеңіз, біз сіздерге әлбетте скидка қылып береміз. Біздің манзіліміз Құрылыс базар, 3-ші дарвазадан кірсеңіз, 7-ші Мир Абоев магазин. Біз бәршені күтіп қаламыз. Так, 23 жыл Honda Crider-дегі машина екен. Қандай бұның? Состояниесі, характеристикасы? 5 литр бензин жейді. 1 турбо? 5 литр бензин жейді. Мотор бірлік дейді. Бір көрейікші моторын. 5 литр дейді. Бензин жеткен. Так, люк. Ички салонлардан бир көрсөтүн кожный салон. Пунктлары артыгы бары. Опа. Такен ага ашыпсыз? Алды. Мотор кичинде эмес, денесине жарасам эмес кой. Денесине жарасам. Birlik turbo motor. Gaz kod 5-6. 5-6. Metan tüsüdü. Propan metan. Aha. Metan propan koyuğu boladı. Kaç aytamız bunu? 250 kesip beremiz. 250 mil aytamız kesip beremiz. Nak avtokredit. Barter. Barter. Monza. Monza. 230 milyon. 23. 30 milyon aytam, 230 milyon aytam. Atmosferni, metan propan koysa boladı. Probeği kança? 0. Telefon? 307 37 91'den. 307 37 37. Ak svet ne var? Palesen. Ak, kara. Kara svet. Top berebiz. Top berebiz. Tak 23 yıl kara jentra. Probeği kança bolgan? Probeği ma 135. 135 kilometre жүгін. Есет қойылмаған. Есет қойылмаған. Қалай кем солай тұрды? Авиасы бар? Бар. Майтфон? Майтфон бар. Майтфон бар. Қанша айтамыз? 175. 175 айтамыз, келісеміз. Кредит нақ парқы жоқ. Парқы жоқ. Қайды машина? Бұл жерде. Телефон? 91. 91-ден 303. 303. 3351. 3351 сөйлесе бересіздер. Хәмме қотлап машинада отырмаған. Күн суық. Қотланбай тұрған машина өзі шамалы шығар. Так, 23 жыл бүгін дамбасылардан көп болды. Лабы болмай қалды ғой бүгін. Номерім алмады. Кеше келді дейді машина. Қанша жүрген пробегі? Қаражын алып келдіңіз бе? Ага, қаражын алып келдім. 400 км болып қалды ма? Е, одан болады. Болмады ма? 360? Есет қоймадыңыз? Қалай келгенбіз солай тұрыпты. Қанша айтамыз? Мен 111-ге айтамын сен, келісіп беремін. 111 айтамыз, келісіп береміз. Кешеге бітеше конкретно? 111 болса, бет жарамыз көзі. Бер жіберін жеріңіз ба? 110-дан түсе алмаймыз ба? 110-дан түсе алмаймыз бірақ дейді. 111 болса, бер жібер жақпан дейді. Қай жерің машина? Қожелі. Қожелі. Кредит нақ парқы жоқ қой, а? Бере бересіз қой. Телефон неше? 91-лік. 91-лік? 269. 66-03. Қызықсаңыз, хабарласып сөйлесіп көресіздер. Тоңғамыздан тілдің себебі шығып кетті ғой. Так, 23-тің автоматын бірін көрсетіп кетеміз. Себіз. Пробег 14 км болдым деген автоматлар сорып атқандығы майтфоны жоқ. Қанша дейміз бұны? 165. 165 миллион айтып келісіп беріп жібереміз. 50 бөске біте ме? Бітетін жері. Бітетін жері. Нөмір деп паспорт алынбады ғой. Паспортты алып беретін болсақ. Номер тек паспортын пулын қайтып береміз бір 2 миллион. Номер тек паспорт оператор болса пулын қайтып береміз. 65-тен 63 дөңгелек қылсақ мой ма? Енді азыр арзалау болып тұрды машиналар. Нақ бұл болса көреміз. Нақ бұл болса көреміз, жақсы дейді. Қайыр машина? Нөксіскі. Нөксіскі. Кредит нақ парқы жоқ бірақ, иә? Парқы жоқ. Телефон неше? 91-ден 383. 47-47. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, трекерден көреміз онда. 2023 жыл. Қанша жүрген еді? 3000 жүрді. 3000 жүрді. Есет қоймадыңыз ба? Так, премьер ма? Я. Не, 2. 2?
сет қойылмаған. LTZ Turbo 200 235 айтып отыр. 235 мың айтамыз. Келістік береміз. Кредит нақ парқы жоқ қой, а? Бактер бар ма, я? Иә. Жоқ, я. Қайдан машина? Қожелі. Қожелі. Телефоны неше? 383 91-ден ғой. 91-ден 383 4252. 4252. Трекер сұрап отқалар, сөйлесіп көре бересіздер. 21-ші жыл қара жентра. Қанша жүрген дедіңіз? 60 мың жүрді. Краш тигізбедіңіз бе? Жоқ. Айрым жерлері бар, бампер қырылған. Бампер қырылған. Мына жерде бір зат сипалап өткен екен, а? Майда шүйде ғой. Майда шүйде. 60 мың жүрді тұрды. Метан қойылған ғой. 4-ші бакленің метаны бар. Фотограф сізден шығып қойып қойлайық, а? Метаны. Қанша бағасы? 165 миллион келісімді. Кредитке береміз. Нақты келісеміз. Қарастырамыз ба? Сөйлесеміз. Сөйлесеміз. 100 миллион бар, ақшасы бар адам хабарласып көрсін бе? Көрсін. Көрсін дейді. 100 миллион ақшаңыз болса, 21-ші жентрасына хабарласып көрсеңіз болады. Нақты қаншаға бересіз? Келісеміз. Келіскенде. Айтамын. 140-қа. Жоқарлады ма? Базар бен сұрап көрдім ба? Центр көтерілді ғой, көріп отырсыз. Қайдың машина? Люкстің машина. Люкстің машина. Телефоны неше? 88. 88-ден? 787. 78. 78. 88. 88. 88. 88. Сөйлесе бересіздер. Так, 23. Пакетінен көрімін дегілерге. Некісе 3. Номер алынбаған әлі. Некісе 3. Тазасын көрімін дегілерге. 1100 жүрген екен, а? Қанша айтып отырмыз? 148 айтамыз, келістіреміз. Кредит, нақ, парқы жоқ. Қайдың машина? Нөксің машина. Телефоны неше? 97. 358. 50-50. Қызықсаңыз, хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Так, 23 Darkman Blue-дің автоматынан көреміз онда. Километр қанша болды? 96 километр жүрді. Есеп қоймадыңыз? Есеп қоймадық, бензин. АВС-і? АВС бар. Бар, магнитофон жоқ, а? Магнитофон жоқ. Магнитофон жоқ, АВС бар, автомат коробка. Қанша айтамыз? 168. 168 айтамыз. Келісеміз. Кеп келісеміз ғой. Нормал келісе аламыз ба? Ага. Кредит нақ парқы жоқ қой, а? Бар. 60 қап деме. Иә, 60 қап деме. Күтпейді, а? Жоқарлауда. Қайдың машина? Люкс. Люкске телефоныңыз неше? 91. 91-ден? 390. 390? 81. 81? 44. 44. Азғанда жетпегенде қаламыз. Еплейміз ғой, келісіп сөйлесеміз. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, Nexia 2, 2013 жыл. Қалай жағдай бұның? Опа! Гибрид, кондер, метан. Ланжерон қалай? Ланжерон қалай? Істелген жоқ, а? Красы қандай бұның? Красы кетек. Ана адына не бір жерден, бір кірелді, мен не қылдым, оны өзгерттім де бұл. Красы кетек түсіп. Красы кетек түсіп, сенде өзгерттіңіз. Ода бұда болмады ғой, машина. Не бір жерінде бір краска бар, не болған? Не, енді күтте краска бар. Бампердей ғой. Жүрген қанша болды мұны? 175. Қанша айтып отырсыз? 75-ке болатын. Болатын ма? 75-ке болатын жер деп 80 мыңнан айтып отырмын деп. 70 қылсақ не қылады? Біздің каналдан келсе көресіз бе? Біздің каналдан келгенде және азғандай сұрақ болады онда. Және түсіңкіреді. Телефоныңыз неше? 99. 456. 456. 68-85. 68-85. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, 23 жыл. Намаз. Мәкке болон. Метаны бар. Полигі бар, шикол керек, е? Тек шикол болған. Километр қанша болды бұның? 700 километр. 700 километр болды. Так, екей, шикол басшаңыз, полиг басшаңыз, полиг бар, миллиум бар. Айди өреміз. Қанша? 120. Келсеміз. Азмаз пайғаз бар. Азмаз пайғаз бар ма? 5 миллион пайғаз жоқ ба? Енді соң жазап басылды ғой, қарақ. Сайын машын. Аха. Әмінеді. 120-дан сәл қайтып береміз. Кредит нақ парқы жоқ бұл? Парқы жоқ. Қайырғы машын? Нөкс. Телефон неше? 91. 91-лік? 372. 372. 70-71. 70-71. Сөйлесіп көре бересіздер.
Так, 2020 жыл Nexia 3 тюнинг кылынган. Парламент көрүптүсүңө өзгөртүлгөн. Панорамка уруксатнамасы бар. Эски балонлор. Пробег канча болду? 38 000 жүрдү. Каска таза. Метан, пропан. А, неде? Бензинде. Бензинде машина. Шумка? Жок, шумка. Шихолларыбыз көрүп турушуңар. Так. Канча дейбиз? 132 айтабыз, келисип беребиз. 132 айтабыз, келисип беребиз. Кредит нак баркы жокпу? Канчага бере жаксыз? Келисип беребиз. Келишкенде. Сурап көрө бересиң бе? Сурап көрө бересиң. Сурай бересиңер. Бир жума боло албай ма? Я, я. Болмайды. Кайсы машина? Нокс. Нокске телефон иши? 91. 91 390 0101 0101 сөйлесе бересиңер. Так, 2018 жыл Раван экспорт вариант. Неше миң жүргөн бул? 107 миң жүргөн. Так, фарларыбыз метаны барбы? Метаны бар. Каскы кандай? Таза. Так, монитор 107 миң жүргөн. Рөл, антирадар, метан. Канча бакасы? 135 миллион. Айказы бар. Батарея бар. Кандай машинга? Машин болсо сүйлөшүп көрө беребиз. Так, 13 жыл? 20. 20 жыл. Жүргөнү канча? 60 миң. 4-нчү поколение метан. Автомат коробка. Шумку. Канча айтабыз буну? 145 миллион. Байгазы кайтабыз. Бартерем болады. Машин кандай машинаңыз бар болсо айтып көрөсүздөр бартерге. Телефон 90 90лык 591 7447 сөйлөшө бересиңер. Так, 20 жыл Cobalt кара реңинен көрөмүз. Канча жүргөн деген бул? 6700 өттү. 6700 өттү. Айдалмадыбы? Жүргөн жок боюнча. Метан коюлган ба? Бензин бе? Бензин. Краскасы родной. Кара го бул, я? Чөмдүк ованга кара я. Чөмдүк көккө билмейсиң. Так, 6700 жүргөн машин бензинде. Канча айтып отурмуз? 150. 150 айтабыз. Кайтабыз. Кредит нак. Нак. Тек нак кама. Каядың машина? Нокс. Канчалага берип калжаксыз машинды? 45. 40 кана калады. Я. Нокстун машинасы 45ке беремин дейди. Телефон ниши? 61. 61'den 224 2478 2478 сөйлөшө бересиңер. Так, 23'tün ак реңинен жентрадан көрөмүз. Метаны бар дейди. Жүргөнү канча болду экен? 25 миң жүрүптү. Так, ишке болсоң бир көрсөтүп берейин гана, подогрев сиди, оптума бул, я. А, мынаки. Канча деп отурсуз? 175. 175 миллион. Мекки болону бар. Красный таза кой, а? Ага. Жазда келген машина. Жазда келген машина. Нечеге берип жаксыз? Сонун айтып сүйлөшүп көрөбүз. 175 айтабыз, келишебиз. Кредит нак баркы жок кой, а? Телефонуңуз ниче? 93. 93дүн 858 1993 сүйлөшүп көрө бересиңер. 2017 жыл Матиз. Бүгүн Матизден көплөө болду. Биринчи өндүрдө башчылык пробег 133 миң жүргөн дейми? Кандай краскасы мунун? Краскасы майда чүйдө бар. Нерлеринде бар экен, э? Кырылган жерлерибиз. 20% краска бар жокпу? Бар. Бар. Метаны бар. Метаны бар. Ага. Эмне кылуу керек алган адам? Алган адам үй саткылмайт. Расход чыгармайбы? Иә, расход чыгармайт. Расход чыгармайды. Канча айтабыз? 65 айтабыз. 65 айтабыз. Келисип беребиз. Келишебиз. Кредит нак. Боло берет. Паркы жок. Боло берет. Сурадың башын сурамады ма? Сурап атыр. Нечеге чыкты потолок? 62,5 сурат. 62,5 сурап турупту. Беребиз бе сонун? Жок, сал дәме бар. Өзү 600 айтып отурсуз. Оба. Ага, сал дәме бар деп. Кайсы машина? Кожелин машина. Кожел телефон иши? 90лык. 90лык. 590. 590. 7792. 7792 сөйлөсө бересиңер. Так, 2019 жыл 77 миң ба? 77 миң жүргөн дейди. Таза ма краска? Таза краска жок. 100% гарантия го, я? Ооба. Балан 17? 18. 18-лик. 19-лук балан. Бензин? Бензин. Машин бензинде.
77 000 жүргөн дейди мынаки. Оппа, эшик салып алабыз. Ошо бензинди 1.5 турбо. Мен эң жакшы көрөдүм машин. Канча айтабыз? 290. 290 айтабыз, кесип беребиз. Варианты кандай? Автокредит нак. Жетпеген жан каза алабыз ба? Азбыз карасаң. Бартер эмне? Бартерем болот. Бартерем болот. Кайыр машин? Нокс. Нокс. Телефон неше? 93-тен. 366-56-57. Сөйлөсүп көрө бересиңер. Так, 2018 жыл Gentra. Пробег канча болду мунун? 94. 94 000 жүргөн. Аз кандай кайтардыңыз ба? Аз кандай кайтардыңыз ба пробегин? Жок. Родной го, я. Красота родной. Так, мынакей ишик салонларыбыз. Чехол поликлер бар, метаны бар. 4-нчү поколение метан? Ага, 4-нчү. 4-нчү поколение. Тайм машин. Алады айыбыр. Канча айтабыз? 140 айтабыз. Келиштиребиз. Кредит нак паркы жок. Баары бир. Алмаштыратын каражатын. Так, 140 миллион айтам деп келиштип беремиз дейт. Телефонуңуз неше? 90. 90лык 650. 650 88 80. 88 80. Кызыксаңыз кабарлашып сүйлөшө бересиңер. Так, 2018 жыл Spark. Канча жүргөн? 252 мүн жүрүп турду. Красы кандай экен мунун? Родной дейди. Экинчи позиция. 252 мүн жүргөн. Метаны барго? Метаны бар. Красы таза. 252 мүн жүргөн. 2018 жыл. Канча айтабыз? 1600. Болатын жер ме? Тагы 2 миллион кайтайык. 105 сонда. 100ге болот. Так, болатын жери 100 миллион дейди. Дагылесе каналдын атын айтып кетсеңиз, тагы 2 миллион кайтатын шанс бар. Кайыр машина? Нөксүзгө телефон? 99. 99дан 950 2881. 2881. Кызыксаңыз кабарлашып сүйлөшө бересиңер.